Ана, осыдан 10 күн бұрын ғана бұл азамат 37 жасқа толды. Кәсіпқой бокстағы алғаш кездесуін 2013 жылдың 28-ші тамызында өткізген. Доминикан Республикасының Сан-Франциско де Макорис қаласында тұрады. Және бүкіл кездесуін осыған дейінгі бүкіл жекпе-жектерін сол аралда өткізген. Хулио де Хесус құрметті көрермендер, өзінің спорттағы ғұмырында 4 титулдық кездесу өткізген екен. Оның ішінде 2-ін ол WBA, яғни бүкіләлемдік бокс қауымдастығының аймақтық белбеулеріне таласқан екен. Және соңғы рет, жалпы бұл боксшы өзінің спорттағы ғұмырында 1 рет қана жеңілген, ол жеңілісі сонау 7 жыл бұрын, яғни 2012 жылдың 11-ші тамызында Виктор Мануэль Кайодан жеңілген екен. Одан кейін міне оның тізіміне қарап отырсақ, Валерио Родригес, Рикардо Верес, Ради Аскасио, Томас Мендес, Абрахам Пиральта, Руди Аскасио, Маркос Эрнандес, Луис Эрнесто Жозе, Густаво Родригес, Келли Фигероа, Франциско Агуэра сияқты боксшыларды ұтқанын көріп отырмыз. Сонғы екі кездесуін осы Франциско Агуэромен өткізген екен. Екеуінде Доминикан астанасы Санто-Домингода өткізген. Ал қазір біздің қанат ислам шығатын сәтке де жақындап қалған секілдіміз құрметті көрермендер. Асыға күткен сәт. Спорттағы ғұмырын қайта бастап тұрған біздің қаһарманымыз. Қандай қиындықтарға да қарамастан оралған қаһарманымыз. Ал қазір қанат исламды ортаға Бақыт Алтай шақырады. Қазағым әнімен. Ассаламу алейкум, қазақ елі! Қайдасыздар, қанеке? Қанеке, батырымызды барынша қошеметтеп ортаға шақырады. Қанеке, қазаққа! Қанат ислам шаршалаң төріне көтерілді. Құрметті көрермендер, бүгінгі кештің басты кездесуі Қазақ промоушнс промоутерлік компаниясы ұйымдастырып жатқан тамаша бокс кешінде Қанат ислам көтеріңкі көңіл күйме балуан шолақ төріне көтерілді. Балуан шолақ кешенінің төріне көтерілді. Иә, тас түйін дайын екені аңғарылып тұр. Қазақ шапанмен қашаңғы үлгі бойынша қазағым әнімен ортаға көтерілді. Ал енді қандай атақ сарапқа салынады тыңдайық. Мемлекеттік әнұранды орындауға көшеміз. Дәл қазір Доминикан Республикасының мемлекеттік әнұраны орындалады. Музыка
Ханымдар мен мырзалар, Қазақстан Республикасының ән ұраны! Қарамдар мен мырзалар, осы бокс кешін ұйымдастыруға қолдау көрсеткен үшін Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевқа алғысымызды білдіреміз. Дәл қазір біз Балуан Шолақ атындағы спорт және мәдениет сарайындамыз. Алматы қаласы, Қазақстан, көптен күткен сәт. Қазақ промоушенс промоутерлық компаниясы ұсынатын кештің басты жекпе-жегі middleweight-тің салмағындағы әлемдік WBO интерконтинентал белбеу сарапқа салынатын 10 раундық жекпе-жекті ұсынады. Кештің демеушісі QPTV стримингтік платформасы. Бұл жекпе-жек халықаралық бокс ұйымының президентімен және Қазақстанның кәсіби бокс федерациясымен рұқсатталған. Кештің ұйымдастырушысы Қазақ промоушенс промоутерлық компаниясы. Қазақ промоушенс Қазақстандағы кәсіби боксының жаңа танысы. WBO тұжырымының бақылаушы қызметкері Сергей Хурсанов. Россия! Кездесудің төрешілері, құрметті ағайын, Йорк Мильке, Германия, Золтан Эньеди, Венгрия, және Марат Шалабаев, Қазақстан, бас төреші, Юрий Копцев, Ресей Федерациясы. Төрешілер дайын, тоба және боксылар рингте, олар да дайын. Ал сіздер, жанкүйерлер, дайынсыздар ма? Олай болса, бүгінгі кештің жекпе-жектің қаймағын бастаймыз! Көк бұрыштағы былғары қолғап шеберін таныстырайық. Оның бапкері Рэймон Скорли. Сарбаздың ресми салмағы 71.7. Кәсіпқой бокстағы рекорды 28 жекпе-жек, 27 жеңіс, 24 нокаутпен бір рет жеңіліс көрген доминикандық боксшы Хулио де Хесус. Қымбатты ағайын,
Назарларыңызда қызыл бұрыштағы боксшы, оның бапкері Багаудин Беков. Ресми салмағы 72.2. Кәсіби бокста 25 жекпе-жек өткізіп, 25-інде 20 нокаутпен жеңіске жеткен, жеңіліс көрмеген олимпиада ойындарының жүлдегері. WBA Интерконтинентал және WBO НАБО тұжырымы бойынша Супер Уэйтерлуэйт салмағында әлем чемпионы Алматы, Қазақстан, қарсы алыңыздар, Қанат Қазақ Ислам! Қолдау, қолдау, қошемет! Сонымен құрметті көрермендер, шешу сәтке де келіп жеттік. Боксшылар тас түйін дайын. Ендеше бүгінгі кездесудің төрешісі Юрий Копцев, ресейлік төреші, екі боксшыны ортаға шақырды. Ережелерді еске салды. Ендеше бәрде дайын, бәрде тас түйін дайын. Біздің отандасымыз Қанат Исламды тас түйін дайын екені күмәнсіз. Иә, бокс үшін қайта туған азамат деп айдарласақ артық емес шығар, өйткені бұл жігіт өздеріңіз білесіздер, аса ауыр жарақаттан кейін оралды. Иә. Тамаша соққы. Алғаш соққымен құлап құрмет көрерменге. Да, поспешил Қанат Ислам. Не дал нам насладиться красивым боксом. На первой же минуте глубокий нокаут он отправил Хулио де Хесуса и стал обладателем интерконтинентального пояса WBO. Чарайсен. Құрметті көрермендер, қараңыздар, ешқандай да мүмкіндік берген жоқ. Біздің тіпті екі-үш сөз айтуымызға да мүмкіндік берген жоқ. Иә, қандай ауыр соққы болды. Әлде орнынан тұра алатын емес Хесус. Хулио де Хесус. Иә. 27 кездесу өткізіп, соның 24-ін нокаутпен ұтқан Хулио де Хесус міне әлде орнынан тұра алатын емес. Енді ғана көтеріліп келе жатыр, құрметті көрермендер. Тура біздің оң қапталымызда отыр. Ал Қанат, иә, арыстанша атылды. Арыстанша атылды да бір соққымен мәселені шешті, құрметті көрермендер. Тіпті Юрий Копцев оны ұстап, екінші соққысын жұмсауына тіпті үлгөртпей тастады, үлгөрмей қалды. Екі соққысын жұмсаған сәтте, яғни ол соққы артық болған еді. Ал Хесус қазір өзінің балон шолақта тұрғанын, әлде Санта Домингоның төрінде тұрғанын мүлде түсінбей қалғанын секілді. Қанат барып қазір қарсыласын құшақтап жатыр. Иә, бұл бокс қалай дегенде де, иә, жанкүйерлер ләззат алып үлгерген жоқ, құрметті көрермендер. Жүргізуші ретінде біз де енді ғана жұптаған сөздерімізді айтуға дайындалып едік. Қанат боксты қатты сағынып қалған, аңсап қалғанын аңғартты. Қараңыздаршы міне. Бірінші соққы, қараңыздар. Тура жақтан тиді, оң қолмен жақтан тиді. Екінші соққы, үшінші соққы тіпті артық болды, құрметті көрермендер. Тіпті артық болды. Осылайша мәселе тез шешілді, құрметті көрермендер. 3 секунд па, 4 секунд па? Адам санап та үлгермей қалады екен мұндайда. Жанкүйерлерге де әрине керегі осы. Қанша жылдам жеңіс болса да, Қанат Исламның осылай даңқты жеңіске жетуін бәрі күтті. Өйткені тізесінің сіңірі үзіліп кетіп, екі жылға жуық бокстан тыс қалған азамат 14 секундта жеңіске жетті. Қанат Қазақ Ислам! Жоқ, дайындығы сұмдық екен. 14 секунд. Ой, енді бұл дегеніміз. Бұл дегеніміз аңызып айтып жүретін жағдай болды ғой. Естеріңізде болса, Василий Жиров қарсыласын алғашқы раундта осы дәл осы балон шолақтың төрінде
нокаутқа түсіргенде. Бүкіл жанкүйер қоңылтақсып қалған еді. Енді қанат не дейді екен? Көзімізді жұмып ашқанша, шынымен де осындай нәтижеге жеткен біздің қанатымызды құттықтаймыз. Және бір-екі сөзіңізді айтсаңыз, қанат мырза. Алхамдулла. Ең бірінші бақытым халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бол, мен бармын, қор болмаймын. Қымбат тұрақ алтыннан нарқым менің. Бұл жеңісімді менің қарормандай халқым өздерің арнаймын. Сендер базда біз бармыз. Тәуелсіздік бар. Осының барлығы тәуелсіздіктің арқасы. Осы жолғы жарысқа үлкен демеушілік көрсетіп отырған біздің президентіміз Қасым-Жомарт Тоқай мырзаға алғысымыз шексіз. Сол кісінің командасының арқасында осындай үлкен жекпе-жектерді ұйымдастырып отырмыз. Бұл елдің жақсысына да, жаманына да, ыстық суығына күйіп барлық жұмысын істейтін осы біз қазақтармыз. Осы жердің иесі, киесі біздерміз. Осы жерде Қасым-Жомарт Тоқаев мырзаның командасы Берік Уәли ағамыз отыр. Берік Уәли аға, ортаға келіңіз міне, үлкен азаматтық көрсетіп Берік Уәли ағам бүкіл жұмысқа атсалысты. Рахмет аға. Және де біздің Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек ағамыз және жаңа әкіміз Бақытжан Сағынтаев ағамыз келіп жатыр. Қадамына нұр жаусын дейміз. Біздің мақсатымыз Қазақ промоушнның Дархан бауырым. Бергеніз Дархан мырза Қазақ промоушнның директоры. Барлық мақсатымыз бүкіл әлемде қазақтарды елге тарту және қазақ жастарына жол ашу. Және біздің Алматыны бүкіл әлемге, бүкіл әлемнің туристері келетін бүкіл керемет қала қылуға тырысу. Сол үшін барлықтарыңызға рахмет. Елім жерім дейтін ерлер көп болсын. Рахмет. Бәрекелді ағайын, сөз кезегі. Дорогие друзья, слово предоставляется Берік Уәли мырза, пресс-секретарь президента Республики Казахстан. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Қанат ислам бастаған бауырларымыздың жеңісі құтты болсын. Мен арнайы елордамыздан мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың ыстық сәлемін алып келіп отырым. Осы жарыстың өтуіне тікелей қолдау білдіріп, демеу көрсетіп, осындай әдемі кеш сыйлаған президентімізге мың алғыс. Қанат бауырымыз 14 секундқа жеткізбей өзінің басты қарсыласын шаршалаңда сұлатып салды. Өздеріңіз куә болдыңыздар. Бұл қанаттың ғана жеңісі емес, бұл бүкіл қазақ халқының жеңісі. Бір жарым жылғы үзілістен кейін, жарақаттан кейін шаршалаңға қайта оралып, осындай жеңіс сыйлаған қанат бауырымызға мыңда бір алғыс айтқымыз келеді. Қазақ кәсіпқой боксы өрлей берсін, дами берсін, таза келе жасай берсін, мәңгілік болсын. Қанат бауырым, жеңіс құтты болсын. Бәрекелді ағайын, Берік мырза, көп-көп рахмет сізге. Осымен қымбатты ағайын, бүгінгі бокс кешеніне аяқталды, өз мәресіне жетіп, баршаңызды Қазақстан елінің шын жүректен құттықтаймыз! Қанат, құрметті көрермендер, бүгінгі бокс кеші осындай тамаша көңіл-күймен аяқталып отыр. Өздеріңіз байқағандай, Қанат ислам бүгінгі бокс кешінің басты кездесуінде Хулио де Хесусты алғашқы раундта нокаутпен жеңді. Біздің күткеніміздің сол болатын. Міне осылайша Қанат енді әлемдік рейтингтерде қайтадан алға қадам жасайтын мүмкіндік алып отыр. Енді WBO, WBA нұсқалары бойынша Қанаттың рейтингке қайта оралуын күтеміз. Демек боксқа қайта оралу өте нәтижелі болды дей аламыз. Ал сіздерге бүгін қызмет көрсеткен комментаторлар
Андрей Лицов және Есей Женісұлы болды. Бұл бокс кеші бізге өте қызықты болғаны күмәнсіз. 10 жұп шықты, соның бәрінде қазақ жігіттері жеңіске жетті. Сапарбай Айдаров, Бексұлтан Раушанов, Берікбай Нұрымбетов, Арман Ырысбек, Нұрсұлтан Аманжолов, Асқар Ирубек, Абылайхан Құсайынов, Руслан Мұрсатаев, Мадияр Әшкеев, енді міне Қанат Ислам осы бокс кешін тамаша дүбірге бөліп, бізге жеңіс сыйлап отыр құрметті көрермендер. Міне Қанаттың жеңісті сәтін көз алдарыңызға режиссеріміз қайтадан ұсынып отыр.